ұлы қуанышына жиналған ардақтылар, қош келдіңіздер. Ұл қыз ырысты, осындай ұлдың қуанышы, келін күтіп жүрген жандарға жұғысты болсын ағайын. Ұрайын деп жатқан шапалақтарыңызға рахмет, мінекей. Той құтты болсын көпшілік. Рахмет, армысыздар, гауһардай қадірлі маржандай марапатқа ие жақсы жандар, шыңға шығар қатайса қанаттары, көңілі бар жоғары санаттағы тойға асығар, таусылып тағаттары, ассалаумағалейкум кішіпейіл, бүгінгі тойдың ақ көңіл қонақтары. Той құтты болсын, жақсылар! Тамаша, ержене келіп жатқан жаңа құдаларымыз той құтты болсын. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін ардақтылар. Міне көпшілік төрт көзіміз түгел жиналып болсақ, бүгінде Алланың қалауыменен әлім еліне тараған Қонысбаевтар дейтін қазыналы шаңырақта Ербек әкеміз бен Зульфия анамыздың әулетінде кезекті бір қуаныш, көптен күткен ұлдың тойы басталды жақсылар. Қазақта қазыналы сөзі бар, жиған тергенің тойға шашылсын деген. Осы қасиетті қағиданы берік ұстаған Ермек әкеміз, Зульфия анамыз Аллаға жағам десең азанды бол, халыққа жағам десең қазанды бол деген асыл ниетпенен әулеттің алтын асық ұлы Есбол бауырымыздың бір басын екеу қылып, беріштей текті елдің кербез сұлу кермаралы Карина есімді қызғалдағын қолына құсты қондырып, елдің батасын алып, дүңгірлетіп той беріп жатыр көпшілік. Ендеше Ермек әкемізге, Зульфия анамызға келін құтты болсын, көптен күткен тойың құтты болсын деп тағы да бір қол соғып қояйық. Той құтты болсын, әке. Рахмет, ендеше көп созбай, әдеттен озбай бүгінгі қуаныш иелерін, тойымыздың басты кейіпкерлерін, жастарды ортаға шақырмасақ, салтанатымызға сай келмей, тамағымыздан дәм жүрмей саны. Иә, ендеше қымбат көпшілік, сіздер де бір тойға шын сыйлап келген қонақ екендіктеріңізді көрсетіп, мүмкіндік болса орнымыздан тұрып, шапалақты қаттырақ ұрып, облыстық опера балет театрының жарасымды жұбы Асылбек мырзаның Айгүл ханымның әуезді әніменен қос ғашықты ортаға шақырайық. Құрмет қатты болсын, жастар келсін ортаға. Асылбек, Айгүл.